Today we are going to talk about the state of Russia. Uldara will presentate his presentation. Let's start. Let's start. First, the history of Russian economy, and second, current situation. Third, the future of Russian. The Russian economy has gone through three main stages in the last 100 years. The Soviet era, 1991. The government controlled everything. They built big factories and focused on heavy industry. But there were often shortages of every goods like clothes and food. Россия экономикасы. Anehse niye var? Pauza basatın mı? Pauzasını basıp uçtunuz mu? Tusunuz var. Tuzu. 3 basışta. Bular bарлық нәрсені контролда ұстады. Үлкен ауыр санатқа текрарланды, бірақ бұл жерде көпшілік жағдайларда жетіспеушіліктер бар еді. But there were often shortages of everyday goods дегені күнделікті товарлардың жетіспеушілігі бар еді дейді. Айтайық. Goods like clothes and food деген. The 1990s transition after Soviet Union collapsed, Russia moved to a free market. This is a very difficult time with high prices, inflation, and many people losing their savings. The 2000s stability, high oil and gas prices helped the economy grow. Life for many people became more stable during this time. There are shown next to stages that 19th years, yani екі басқышы кейін 90-шы жылдар, 1990-шы жылдар Совет дәуірінен кейінгі дейін. Еркін базар экономикасына өтеді. Әмде бұл уақытта қиын дәуірлерде қымбатшылық болған, көпшілік адамдар өздерінің байлықтарын жоғалтқан. Пұлдарын, байлықтарын жоғалтқан өтеді. Үшінші басқыш 2000-шы жылдарда қаржылық дәуірінде жаңағы газ ханде жоғары жанармай газ бағалары экономиканың өсуіне жәрдемдеді. Oil and gas prices helped the economy grow. Life for many people become more stable during this time. Көпшілік адамдардың өмірі бұл дәуірде стабилдасты, тұрақтасты деген. Today, Russia's economy is changing because of global politics. Here is what is happening now. Positive points. Excellence. The financial system didn't collapse. The central bank kept the banks working. Қазіргі жағдайда Россияның экономикасы дүниежүзілік саясаттың арқасында өзгеріп жатыр. Төменде бұлар не қайта жүрген деген ғой. Positive points, resilience. The financial system didn't collapse. Finans sistemasi qulamadi deydi. The central bank kept the banks working. Orayı banklarning жұмысын ұстап тұрды deydi. Local production, since many foreign brands left, Russian companies are starting to make their own food, clothes, and tools. This is called import substitution. New partners like Russia is trading much more with countries like China, like India and Turkey instead of Europe.
Жергілікті өнімдер. Өндіріс, production. There is shown graphics which contain 3 series. Негізінде көп шетелде брендлер шығып кеткендігі себепті Россия компаниялар жеке өнімдерін, киімдерін, құралдарын істеп шығарып бастады. Олар ақыметлі субститутлар деп аталды дейді. Субститут деген не? Субститут товарлар деген ғой. Импорттың орнын басушы деген. Субститут товар деген орнын басушы товар. New partners. Таза шеріде. Russia is trading much more with countries like China, India and Turkey instead of Europe. Россия Европаның орнына Түркия, Индия, Китай сияқты мемлекеттерменен көбірек сауда атыр деген. During these sanctions, it's harder to get high-tech parts like computer chips from other countries. Labor shortage, there are not enough workers in some industries, high prices, things are becoming more expensive for regular people. Санкциялар бұл уақытта There are also have several challenges. Yani bu жерде бірнеше қиыншылықтар бар. Олар санкциялар дейді. Sanctions. It's harder to get high tech parts деген не деген? Жоғары технологиялық бөлікшелер деген ғой, high-tech parts деген. Мысалы, компьютер чиплары жасаған өнімдердің кіріп келуі қиынласты. Доступ қиынласты оларға деп атты. кадрлар жетіспеушілігі, Кейін Жұмысшы күшінің жетіспеушілігі. There are not enough workers in some industries. жергілікті тұрғындар үшін олар да қымбатқа айтылды. Қымбат бара жатты ма? Жоғары бағалар, яғни затлар Қымбат. ақылай адамдар үшін қымбатлап барды деген. Қымбатлап. The future of Russia's economy depends on 3 main things. First, making their own technology. Russia needs to learn how to build its own high-tech machines and electronics so it doesn't have to rely on other countries. Second, looking east, Russia is building a new railroads and ports to sell its resources, oil, gas and grain, to big markets in Asia. Third, digital money. Russia is testing a digital ruble. This could make it easier for them to trade with other countries without using Western banking systems. The future of Russia's economy depends on 3 main things дегені. Россия келешектегі Россия экономикасының өз ішіне алады. Олар өзінің Depends деген сүйенеді, байланысылы деген. үш тип өзінің біріншісі Россияға жоғары технологиялы машиналарды, электроникаларды өздері істеп шығаруды үйрену керек. So it doesn't have to rely on the other countries деген. Сондықтан басқа мемлекеттерге қарау болмау үшін. Болмау үшін, басқа мемлекеттерге Қарау болмау үшін. Кейінгісі looking east. шығысқа бұрылу. Қарау. Енді бұны фразада енді Russia is building new railroads and ports to sell its resources to big markets in Asia. Азиядағы ең үлкен базар болу үшін Россия жаңа темір жолдарды, порттарды құруға. Азияға қарап бағдарланып атыпты деген. Нефт, газды Азияға сатып. Үшінші, Digital money. санды пұл. Электронный
Russia is testing digital Digital ruble. ruble'da testlep yani sanlı puldu testlerini ötközüp atırdı. O ne var deydi? Ансатлаштырады, басқа мемлекеттерменен Savdаны ансатлаштырады. андай нені батыстың банк системасынан пайдаланбай, басқа мемлекеттерменен сауда қылуды ансатлаштырады. Пайдаланбаған халда басқа мемлекеттермен сауданы ансатлаштыратуын таза бір санды пулды тестлеп атырды азыр күндері. Жұма. Conclusion, in summary, the Russian economy is currently at a major turning point in its history. After moving from a planned Soviet system to a market economy, it's now facing a new challenge: economic independence. Adaptability. Despite many sanctions, the economy has shown it can survive by finding new partners in Asia like China and India, and producing more goods at home. Main strength, Russia remains a global leader in natural resources such as oil, gas, and grain, which provide a solid foundation for the country's future. The big challenge, the future success of the country depends on whether it can move away from the just selling raw materials and start creating its own high-tech products and digital systems. In summary, the Russian economy is currently at a major turning point in its history. Мақал айтқанда, Россия экономикасы қазіргі күнде тигарды бұрылу ноқатында деген. Өзінің тарихындағы тигарды бұрылу ноқатына келіп тұрыпты деген қазіргі күні. After moving from a planned Soviet system to a market economy, is now facing a new challenge: economic independence. Sovet sistemasidan bozor ekonomikasına өткеннен кейін бұл жаңа өзгеріс. Таза қиыншылыққа дүс келді деген. It's now facing a new challenge деген. Facing деген бетпе-бет келу деген. Challenge қиыншылық деген. Бұл экономикалық еркіндік, economic independence. Adaptability деген Маслосушанлық. Despite many sanctions, көп санкцияларға қарамастан, the economy has shown it can survive by finding new partners in Asia, like China and India, and producing more goods at home. Экономика көрсетіп атырды. Азиядағы басқа партнерларды табу арқылы Азиядағы басқа шеріклерді көп товарларды өзінде жетістіре алуы арқылы өзінің жасап қала алуын дәлелдеп атырды, яғни көрсетіп атырды деген сөз. Көп санкцияларға қарамастан. Main strength дегені тигарды күшті тәрелері пайдалы қазыналар, табиғи ресурстар, мысалы жанармай, газ, грейн деген. Грейн. Which provide a solid foundation for the country's budget. Бюджетini ta'minlaydigan solid qattiq fundament deganda, qattiq fundament. Ya'ni onun Rossiyaning tabiiy resurslari жағынан лидерлігі, мәселен газ, жанармай, грейн, onun бюджетінің тикар фундаментін құрайды деген. Грейн bilan It's a big challenge. Ең қиыншылық, үлкен қиыншылық
The future success of countries depends on whether it can move away from just selling raw materials and start creating its own high-tech products in digital system. Ол тек қана шикізатты сатып қоймастан өзінің жоғары технологиялы продукциялары һәм сауда системаларын жарата ала ма, яки жарата алмай ма, оның табысы, жетістіктері соған байланысты ма деген машқалар деп қойыпты да. Болды ма? Thank you. Thank you for your attention.